Hi kids, today we will talk about present perfect. Өткен шақта болып кеткен, бірақ қазіргі сәтпен байланысты іс-әрекеттер. Мына жағдайды талдап көрейік. Мен есіктің алдында тұрмын, бірақ есікті аша алмаймын. Себебі кілтім жоқ. Демек, кілтті жоғалттым. Бұл жағдайда бізде кілттің қашан, қай жерде жоғалғаны емес, қазіргі сәтте менде кілт жоқ екені маңызды. Демек, present perfect шағын қолданамыз. I have lost my key. Өзіміз білетіндей, етістіктер дұрыс және бұрыс болып екіге бөлінеді. Дұрыс етістіктер өткен шақта етістікке ed жалғауы жалғануы арқылы жасалады. Егер етістік бұрыс болса, онда етістіктің үш формасы болады. Бұрыс етістіктердің біз present perfect шағында бұрыс етістіктің үшінші формасын қолданамыз. Үшінші форма немесе past participle деп аталады. Present perfect шағындағы болымды сөйлем. Subject plus have has plus past participle. Have has бұл present perfect шағының көмекші етістіктері. Ұмытпаймыз. Have has көмекші етістіктер. Қай шақта? Present perfect шағында. I subject have көмекші етістік. Tried ed жалғанған үшінші формадағы етістік. I have tried sushi. Болымсыз сөйлем. Subject plus haven't plus past participle. I haven't tried sushi. Сұраулы сөйлем have has plus subject past participle. Көріп отырғанымыздай have has сөйлемнің алдына шықты. Past participle дегеніміз етістіктің үшінші формасы. Have you tried sushi? Have көмекші етістік. You subject. Tried бізде ed жалғанған дұрыс етістік. Демек, present perfect шағы өткен шақтағы іс-әрекет және қазіргі сәттегі нәтиже. Жасалу жолы көмекші етістіктер, ол қандай көмекші етістіктер? Have және has. Қосылған етістіктің үшінші формасы немесе ол дұрыс етістік болса, ed жалғанған етістік. Тірек сөздер present perfect шағындағы сөйлемдерде жиі кездесетін сөздер. Already, yet, just, ever, never, lately, recently. Мысалдарды талдайтын болсақ, бірінші мысал. My sister has already made a big cake. My sister, subject, has. Has дегеніміз ол формула бойынша не еді? Көмекші етістік. Already дегеніміз не? Бұл тірек сөз. Made, бұрыс етістік, үшінші формасы. Екінші мысал. You have grown since the last time I saw you. You, subject, have бұл жерде қандай етістік? Көмекші етістік. Grown, бұрыс етістіктің үшінші формасы. Келесі мысал. I have seen that movie. I, subject, have дегеніміз қандай етістік? Көмекші етістік. Seen, see, saw, seen. Бұрыс етістіктің үшінші формасы. Thank you for your attention and good luck. Қалған мысалдарды ауызша талдап көруге болады.